Isaiah, how are you, friends? Today, we will talk about the letter S. S and nouns, yeah? Yeah, Қазақша. Енді S үш түрлі жағдайда оқылады. Достар, егер мен видеоларым ұнатса, менің каналыма тіркеліп, видеоның аяғына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаймыз. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, комментарияға жаза отырыңыздар. Сонымен қатар, әр әріпке байланысты көптеген тапсырмалар менің телеграм каналымда бар. Содан алуларыңызға болады. Окей, now, let's continue. S. Үш түрлі жағдайда оқылады. Бірінші, кәдімгі S-міз. Е, кәдімгі S-міз сұр оқылады. Е, сұр. Мысалға, sleep. Нәждетсі. Sleep. Sun. Яғни, бұл жерде S-міз кәдімде алфавиттегіде сұр оқылады. Енді S деп аларып алыңыз ғой. Қанайжа, sleep, sun. Seven. Seven. Екіншісі, Z болып қалады. Z, қазақша түсінді ол үшін, е? Қай жағдайда көбінесе біз көптік жалғауды S, ES жалғау жатамыз ғой, сол кезде сөйлем сөзін аяғында келгенде Z болып қалады. Мысалға, news, rose, news, нәжде Z болып қалып тұр нәжде. S тұрғанмен, жақсы ма? News, rose. Енді бізде көбінесе мысалға, мен фамилиям Демесенова. Майсөнеміз Демесенова. Сол жағдайда біз қалай Демесенова деп шығару үшін мысалға мен бұлай жаза фамилиямды. Демесенова. Яғни, мен әжде сөзің аяғында тұрғанда әз зыбы оқылып тұрмай? Grass. Я, мен әжде сөзің аяғында тұрғы, бірақ екі әз болғандықтан бұл сол оқылып. Grass. Glass. Яғни, мен әжерде де екі сыдыбысын шығару үшін біз, сыдыбысын шығару үшін екі S қолданғанда себебі S болып қалады. Grass, Демесенова. Ал мен әже сөзін аяғында тұрған, екі тұрғанда S болып қалады. Ал ішінде сөзін аяғында тұрған S болып қалады. Құтыңыздар, шатастырып алмаңыздар. And the last one, соңғысы, үшінші түрі, бұл Ч. Ой, Ш. Көп адамдардың қателесетінің мұны мынау. C, S, H қосылып, Ш деген дыбысты біледі. Естеріңізде бар ма? Немен өткенде, CH өткенде, Ч бұл оқылғамыз бізде. Ал мынау Ш, қазақша Ш. Міне мынау зұл беткеніміз бұл Ш. Ч емес, шатастырамаңызды. Мынау Ш, шана дегенде Ш. Мысалға, shelf, shelf, shoes. Міне көріпсіз, shoes деп оқылып тұр, е? Sheep. Sheep. Естеріңізді? Sheep. Болуы кемек. S, H қосылып Ш деген дыбысты білдірді. Shell, shoes, sheep, sheep. Okay? Now, let's continue. Let's repeat again. Барлығын қайталап шығар. It's consonant, яғни дауыссызды болас. S. Үш түрлі типке оқылады. Бірінші, first one is S. Sleep, sun, seven, grass. The next one is Z. Z. News, rose, nose. And last one, Sh. C-S-S-H. We have a sound Sh. Shelf, shoes, sheep, sheep. Okay, now, балалар сабақтарына ватса, лайк басып, каналыма тіркеліп, сұрақтарыңыз бойынша комментке жаза отырамыз. Okay, now, see you soon, guys.